Сәлеметсіздер ме? Иә, бүгін біз эфирдеміз. Неге деп сұрасаңыздар, Аружанның өтінішімен Нұрғисаға айтарым бар, эфирге шығарыңыздаршы деп сұрады. Жарайды деп келістік, олай болса эфирімізді бастайық. Сәлеметсіз бе, Айдай ханым? Сәлеметсіздер ме, көрермендер? Иә, мен сұрадым, Нұрғисаға үлкен ренішім бар. Айтатын көп әңгімем бар. Сіздерге үлкен рахмет осындай мүмкіндік бергендеріңізге. Айдай ханым, мен негізі келіспеген едім, бірақ сіз айтқан соң жарайды дедім. Менің де Аружанға айтатын ренішім бар. Іштерің пысып отырған адамсыңдар ма? Бір демалыста демалайын десек. Проблемаларың бітпейді екен сендердің. Шамалы сабыр сақтайық. Енді тыңдайық, екі жас не айтайын деді екен. Неге эфирге жинап алды? Бәріміз негізі аң-таң болып қалдық. Мен енді айттым ғой, Нұрғисаны жақсы көрем деп. Енді қашанғы ұсыныс күте берем. Нұрғиса жас болғанымен мен жас емеспін. Ата-анасымен жақын танысқым келеді. Менің де жасым келіп қалды ғой. Осылай жүре беремін ба? Біз енді ондай деңгейге әлі жеттік деп ойламаймын, Аружан. Мүмкін маған басқа қыз ұнап қалар. Мен әлі саған сезім ашылды деп айта алмаймын. Неге бәрін қиындатасың? Уақыты болады ғой танысудың да. Өзім айтам, сезім ашылсын, сөз салайық бірінші. Көреміз ғой. Нұрғиса, сенің мына сөздерің ұят болды. Өзің айттың, ұнатамын деп, енді неге көреміз деп айтып отырсың? Аружан сен үшін намысын ысырып қойып жақсы көрем деп айтып отыр. Қаншама адамдардың көзінше өте ұят болды енді. Мен ойлаймын, Нұрғиса Аружанды жақсы көрмейді. Тек Инстаграмға адам жинау үшін жүрген ғой. Сондай ма? Неге ойлайсың? Нұрғиса, айта берейін ба Аружан жайлы не айтқаныңды? Нұрғиса, сен жассың. Менің ойымша енді сендер әлі жүру керексіңдер. Аружан, сен әлі білмейсің ғой Нұрғисаның мінезін. Неге асығасың? Өзің әдемі, ақылды қызсың. Менің ойым енді Нұрғиса екеуіңді жұп ретінде көрмеймін. Екеуің де жассыңдар ғой. Мен білем, егер қазір бірге болмасақ, Нұрғиса кетіп қалады. Жай жүре берсек. Себебі өзім көріп жүрмін ғой, жас әдемі қыздар өтіп бара жатса қарайды, телефоны әлеуметтік желілері толған қыздар. Аружан, сен қызықсың. Қыздар қарады деп тез үйленейік деп жүрсің бе? Кез келген еркек әдемі қыздарға қарайды. Еркектің табиғаты солай. Дым ренжитін нәрсе емес ол. Сен одан да әдемі болып жүр басқа қыздарға қараса. Мен де білемін ғой, танимын жақсы Нұрғисаны. Ондай қылықтарын да байқағанмын. Енді бұл жерде айтарым, Аружан, сен Нұрғисаның алдында олай дәрежеңді түсіріп сөз сал деп жалынба. Нұрғиса болмаса башқасы келеді. Сен жібер Нұрғисаны, білгенін жасасын. Мен ойлаймын саған соңында қайтып келеді деп. Не айтып жатырсыңдар? Көреміз дегенге өтірік не айтып кеттіңдер? Аружан, сен қашан көрдің басқа қыздарға қарағанымды? Студия сендер де құрасталып кетермесеңдерші. Мені сөйлемейді деп олай тыныш отырған жыланның құйрығынан баспаңдар сендер. Жарай ма? Иә, олай артық кетпейік. Енді Нұрғиса, айтшы, сен өзің болашаққа не план құрып жатырсың? Тоқтатасыңдар ма, жалғастыратын ойың бар ма? Жоқ, біз бұл жерге қол ұштасып келдік, қол ұштасып кетеміз. Мен жібермеймін Аружанды. Қайып деп айтып жатыр ғой. Жарайды, айта берсін. Қыз құмар дейді ма, өздерің біліңдер. Менің айтарым осы. Менің ойым саған маңызды емес па? Мен шешемін, бұл жерде қалай кетеміз. Сен ең алдымен кешірім сұра. Сосын не болатынын алда көре жармыз. Айдай ханым, осы екеуінің ұрыстары бітпейді. Осы үшін жиналдық па студияға? Бір үлкен бірдеңе болған шығар десек? Жарайды, тек бақытты болыңдар айтатарым осы тек. Енді уақыт созбай қандай шешім қабылдадыңдар? Айтыңдар енді. Ойлаймын, осы эфирден кейін Нұрғиса шамалы есін жинап алды деп. Осы жолы кешірдім, ескертемін, мен ұзақ уақыт созып жүргім келмейді.